Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2022 жылғы 16 наурыздағы Қазақстан халқына жолдауындағы тапсырмалардың бірі саяси партияларды тіркеу рәсімін жеңілдету еді. Оның ішінде саяси партиялардың өңірлік өкілдіктерін 600 адамнан 200 адамға дейін азайту. Саяси партияны құру үшін азаматтардың бастамашыл тобының ең аз санын 1000-нан 700 адамға дейін қысқарту. Саяси партияны құру жөніндегі құрылтай съезін өткізу мерзімін 2 айдан 3 айға дейін ұлғайту. Жаңадан саяси партиялардың филиалдарын құру мерзімін 6 айдан 12 айға дейін ұлғайту болатын. Тапсырмалар орындалды. 2022 жылы 5 қарашада тиісті заң қабылданды. Қазақстан Республикасының саяси партиялар туралы заңының 6 бабының 1 және 6 тармақтарына, 10 бабының 3 және 6 тармақтарына өзгерістер енгізілді. Сермен Гогидар Бай, өзекті жаңалықтан қапы қалмаңыз.